ажырасқаннан кейін көбінде әйел адамдар жаңа айтып өттім ғой сөз басында мүлдем тұрмыс құрмай қояды ә, бұның енді емі қандай не істеу керек мүлдем тұрмыс құрмай өмірден өтіп кетуге де бола ма әлде солай жүре беруге болад ма бәрібір -бір, бір қасына серік іздейді ғой жанашыр іздейді ғой не істеу керек осындай жғдайда жаңа айтқанда ауызы күйген суық судың өзін үрлеп ішеді дейді ғой жаңағыай ауызы күйген алданып қалған мысалға деген ғой одан кейін ана жігіттің белгіі жәбірін көруі мүмкін әділетсіздігін көруі мүмкін содан кейін қорқады одан кейін бізде д әйел адамдар да бар ғой әйел еркектердің бәрі сондай олар андай олар мындай деген сияқты енді бәрін бір категорияға кіріп жіберді мүмкін біреуін көрген шығр мүмкін екеуін көрген шығар мүмкін ағыда ш төрт өзінің құрбысы бар шығар сөйтіп аузы күйгенм мысалға деген ғой енді енді барлығы ондай деген сөз емес қой м сол үшін бұл жерде бағанағы алдын алу зерттеу сұрастыру одан кейін өзі оқу зерттеу мм мысалға танымай танымай шықпау керек қой данкейін қыз бала танып шығу керек та да? жігітке шыққан кезде сондықтан бұл негізгі біз күшті біздегі проблема мынадай бізде өзі біз бірнеше кезең бар тойға дейінгі кезең бар дайындалу тану деген танысу тану сосын той деген процесс бар да біздің негізгі фокус тойға саламыз ғой бүкіл құдалық той құда неі андай жаңағы алыс беріс ат шаптыр осы жердегі бүкіл өнерімізді барымызды қарыздан сақты осы жерде көрсетеміз бірақ оған дейін дайындыққа белгілі бір бес 10 мың теңгені қимаймыз ғой бір кітапқа екі кітапқа курс алып қатысып дайындалайық осыған ана жігітті зерттейік ана қызды келінді зерттейік құдаларды зерттейік неғылған адамдар деген сияқты алысқа бармай ақ қояйық мына өзбекстанның өзіне көрші өзбекстанның бір салт бар екен да бұл қазақта да болған бұрын негізі бірақ бізде жойылып кетті ғой өкінішке қарай кеңес үкіметі ол санамызды шайып жерді біздің қызына келіп сөз айтады ата ана мысалы үлкен кісілер келеді осындай баламыз бар осындайде жақсы болды ойланайық жауабын береміз дейді бір ай уақыт алады екен да сол күні ма екінші күні басталады екен ғой тергеу жұмыстары басталып кетеді да ойлаңыз кім қайдан шықты кім қайдан неден әкесі бала кім достары кім ә, yeah, yeah, ол не не қылған адам мінез құлқы қандай анас қандай мынасы жан жақтан келе сұрап жатыр ғой анау бәленше сұрап кетті ғой деп ана жақтан қоңыраулар түсіп жатса иә білеміз біз сол бір кісілерге барып жаңағы ja, қызына сөз салғанбыз деген сияқты осы нәрсе біздіңде керек қажеттілік бұрын мысалы қазақтың салтында бар келет қамшы қалдырып кететін болған ғой қамшы қалдырып кетті ме келген кісілер осы үйдің қызына құда түсіп келді деген сөз сөйтіп бір ай күтетін болған ойлаызшы бұл салт бізде де болған бірақ қазір жоқ ол тек ол ғым. тарихта қалды сөйтіп қамшы бір айдың ішінде қайтатын болса не деген жоғарғы мәдениет деймін да қамшы қайтатын болса үйіне келіп біреу тастап кетеді қамшыны өз қамшын айтады ғой енді болды, болды. қысым бермеді деген сөз және қызық жаңа айттым ғой мәдениеттің жоғарғы деңгейінің қараңыз не үшін деген сұрақ қоймайтын болған қазақта не үшін қыздарыңды бермедіңдер бізге не бала ұнамады біз ұнамадық па не болып кетті деген нәрсе сұралмай алмайды ойлаңыз қамшы келмеді ма бір ай бойы бір ай күтеді бір айдан кейін жаңағы сырға салуға ма алдынан өтуге келеді ғой ана жақтан құдалар міне не деген керемет өйткені олар бір ай бойы жай жатпайды ғой олар оларды зерттейді көреді одан кейін мысалы енді бұрын қазақтарда керемет болған ғой жүйе даналық қойоның өзі ал біз айтамыз бұрын ажырасу болмаған болмай алдын алған да олар біраз нәрселер болған біз қазір не істейміз ешкім ойлаңызшы алматының жігіті немесе алматының қызы анау ыса атырауға тұрмысқа шығады семейгер білмейді ғой ойлаңшы танымайды танымайды көрмеген ол жерде танысқан бір екі рет жаңағындай бір киноға барған моін сөйлескен он бітті ұнатты ұнатты жақсы көрді кетті ал жаңағ жақсы жігіт жақсы қыз деген сияқты бәрібір екеуі үйінде бөлек паркке шыққан кезде бөлек адам десіз ой енді ол ыыы не ғой енді актерлық қой тойға дейінгі актерлықтар өйткені ол табиғи нәрсе адам біреуді жақсы көрген кезде ұнатқан кезде ол өзінің шынайы болмысын көрсетпейді өзінің hmm. жаңағы салтты қайта жаңғырту керек екен негізі бізге yeah. бірақ енді қазіргі таңда біздің қазақтар оны көп түсіне бермейтін шығар қазір қамшыңды тастап кетсең артынан алып шығып беріп тұратын шығар мын қамшынды қалдырып yeah. кеттің деп осының бір аналогтарын жасау керек yeah. жалпы қыз балаға ең көбірек керек та бұл қыз баланың бізде негізі қоғамда қыздың қамқоршысы жоқ hmm. көп қазақ қыздарының қамқоршысы жоқ біз осыны мойындауымыз керек қыз алматыда жүр мысалы оқып немесе басқа жерде иә кіммен жүр қалай жүр не істеп жүр әке шешенің де ағаларында да шаруасы жоқ алаңдамайды ғой yeah. иә ал тойдан кейін мама мыналар күн көрсетпей жатыр енем кет деп айтты күйеуім бір жағымнан тартып жіберді деге ой да, күт қазір келем алып кетуге деген сияқты барын жүктерін бәрін жинап алып кетуге дайынбыз дейді немесе күйеу баланы ұрып тастап hmm. деген сияқты жақсы енді керемет мына ажырасқаннан кейін қайта жаңа өмір бастау үшін адам ең алдымен неге мән беру керек енді осы тақырыпқа келейікші негізгі не істеу керек біз енді бағана ненің әзіл әңгіме бар ғой біттің әңгімесі сол біттің әңгімесі сияқты болып кетті ғой біздікі біздің айтатынмз екінші рет үйлене ол үшінші рет үйлене ол дайындалу керек ол әйел адам болса ер адамның психологиясын оқу керек ер адам болса әйелдің психологиясын оқу керек және қызығын айтайын ба сізге қаншама отбасылармен жұмыс істейміз ғой адам екі рет үйленіп ажырасқандар үш рет үйленіп ажырасқандар бар да бұл тәжірибе бермейді адамға мен үш рет үйленгем әйелді бес саусағымдай білемін деп айта алмайды неге өйткені ол үш әйелді көрді ол бірақ жалпы әйел адамның психологиясын оқыған жоқ иә сондай адамдарды көреміз үйленіп ажырасқан үйленіп ажырасқан сол бұрынғы қателіктерді әлі қайталап жүр ғой ойлаңызшы неге өйткені ол сауаттылық деген бөлек нәрсе да ана әйелмен тұру ол бөлек нәрсе сол үшін біреулер мақтануы мүмкін мен екі рет үйлендім ажырасқанмын немесе екі әйелім бар деп отыр ол екі әйел көріп жүрміз қоғамда екі әйелі екі жақта сорлап жүр оның жылап жүр ғы. енді ә... егер де ода білім болмаса бәрі деп айтпаймыз бәрінің бүкіліне топырақ шашудан аулақпыз бірақ ондайларды да көріп жүрміз деймін да ғы. енді ғалымдарымыз айтады еркек әйелді тәрбиелеуші негізгі құрал дейді расымен осыған келісесіз ба қалай ойлайсыз жалпы әйелдің болмысын әйелдің мінез құлқын ер адам күйеуі өзі тәрбиелеп шығарады дейді енді жамандық күшті келеді қолдан ана қыз кезінде бәрі жақсы жаман әйел қайдан, қайдан шығады дейді ғой yeah. жаман күйеуден шығады ол әйелдің бойында бір жаман қасиеттер болса тойдан кейін оның бәрі күйеуден ана жолы ғана осы жуырда ғана маған бір қыз келді ойлаңызшы өмір сүріп жатырмыз өмір сүріп жатырмыз дейді ана қыздың айтуына қарағанда бір о он бес жыл тұрған сияқты қанша тұрғанын білесіз ба бір жылға жетпейді өмірі ана айтқан тарихы оқиғалары бәлен жыл өмір сүріп тастаған адам сияқты да м ойлаңызшы сонда күйеуден неше түрлі зардап көрген өткен жолы бізнені бір нені айтты ана бір ролигіміз шыққан егер мерседес керек болса мерседес алыңыздар жігітке зілдеп айтқанбыз жігіттерге жігіттергетүсіні өздерің мысалында москвичті алып алып одан мерседес талап етпеңдер деп сөйтіп бізге әлеуметтік желіге бір әйел жазған біз эс класс едік қой мен с класс едім күйеуім мені москвич қылды ғой дейді да осындай талай қыздар бар да небір құлпырып жайнап тұрған қызды қорлап күн қылып ез қылып жіберген жігіттер көп та біздің қоғамда өкінішке қарай анау не елді, ба? баптай алмаған мысалыбір нені алып көріңізші сәйгүлікті жылқыны түсінбейтін адамға не істейді анау арбаға жегіп қояды оны мысалға деген ғой иә шанаға жегіп қояды не деген сөз ол өйткені ода сауаттылық жоқ талай жігіттер өздерінің әйелдерін қорлап жіберді да өкінішке қарай mm -hmm. сонымен жаңағы сіздің сұрағыңызға байланысты тәрбиелеуге бола ма деген кезде бізде жамандыққа қарай өзгерткен жігіттер жетеді біздің қоғамда қиналмай тауып аласыз mm -hmm. ал енді жақсылыққа қарай тәрбиелеу үшін жігіттің өзінде өнеге болу керек қой әйелге жігіттің өзі мықты болу керек та өзі құлап жатып мысалы таңертең өзі ерте тұрмай бір әйелін ерте тұр деп қалай айтады дейді енді өтпейді оның